Биыл шаңырақ оқиғасына 7 жыл толды. 2006 жылы 14 шілденің таңы шаңырақтықтар үшін қасіретпен атты. Себеп, мұндағы жүздеген баспанаға заңсыз тұрғызылған. Шаңырақтықтардың шаңырағын қиратуға келген биліктің 2000-нан астам суық қаруланған күші жергілікті халықтың қарсылығына тап болды. Мына халыққа жер берсін, нормально. Мынандай ана мына болмайды. Тап тыныш. Ата бізге кеп тисет, баспанаң кеп бұзып атса кім тұрмайды? Екі жақ келіссөзге келе алмай үшінші қайтара жасалған шабуыл кезінде шаңырақтықтардың қолына түсіп қалғандардың бірі Әсет Бейсеновтің үстіне белгісіз біреулер жанармай құйып өртеді. Бостандық аудандық ішкі істер департаментінің қызметкері тергеуші Бейсеновтің денесі 80%-дан астам күйіп кетті. Екі апта ауруханада жатып көз жұмды. Уақиға болған күннен бастап бір айға жоқ уақыттың ішінде жүздеген астам адам қамалып сұрақ қалынды. Солардың ішінде 25-нің үстінен қылмыстық іс қозғалды. Сот процесі 8 айға созылды. Барлығы 66 сот отырысы өтіп, жалпы саны 137 адам сұралды. 24 әртүрлі дәрежедегі қылмыстық жазаға тартылды. Төртеуі түрмеге жабылды. Шаңырақтағы оқиғаның басты себепкері халықты үгіттеп бассыздықты ұйымдастырушы ретінде Арон Атабек сот үкімімен 18 жылға бас бостандығынан айырылды. Арон Атабектің ұлы Асқар Айдархан әкесіне тағылған айыппен келіспейді. Диссидент ақынды тоталитарлық режимнің құрбаны деп есептейді. Десе де ол Атабектің жуық арада түрмеден босап шығарына сенеді. Мен ойымша әрбір саяси тұтқын қазіргі билік үшін аса қауіпті болады. Сондықтан олар Арон Атабекті солай ұстайды, яғни ешкімді оған жол атпайды. Мысалы, жақында ғана бір Польшадан келген Европарламент депутаттары онымен бірнеше рет кездесуге ұмтылған болатын, әлдеқайда Куис оларға жазбаша ретінде бір жалған жауап беріп, олардың кездесуін тоқтатқан болатын соларды. Шаңырақ ісіне қатысы бар деп қамауға алынғандардың қоғамдық қорғаушысы болған Нағашбай Есмырзаев халық пен полиция арасындағы қақтығысты билік ұйымдастырды деп санайды. Сол кездегі Алматы қаласының әкімі болған Иманғали Тасмағамбетті саясатта кешірілмес қате жіберді деп есептейді. Бұл жерде жазықты кім? Жазықты билік. Ана жерде жаңағы кімдерді сайдың ортасына келіп домалап соғып сол жерде өмір сүріп жатқан адамдарды жаңағы қуып шығамыз деп жүрген. Просто біздің биліктің топастығы бұл тарихи бағасына бұл енді шыны керек ана оқиға болды, оқиға болған кезде бұл жаңағыдай тас түскен жерін ауыр дейді ғой. Сол кезде бір ауырушылық болып не қылды, қазір уже осы 7 жылдың өткеннен кейін бұлардың шамалы несі сөгіле бастады, жоқ. Мамандар шаңырақтағы қақтығыстан бері 7 жылдан астам уақыт өтсе де оған әлі күнге дейін әділ баға берілмеген айтады. Дей тұрғанмен қанды қақтығыстан кейінгі жылдары дауға себеп болған баспаналардың бәрі заңдастырылды.